сондай ақ елімізде халық жиі тұтынатын әлеуметтік маңызы бар азық түлік түрлері бойынша ешқандай тапшылық жоқ бұл туралы бүгін ауыл шаруашылығы вице министрі нұрбек дайырбеков мәлімдеді күнделікті тұтынатын нан ет сүт ұн көкөніс қаншай барлы барлық аймақта жеткілікті деңгейде яғни азық түлік қауіпсіздігі жоспарлы өңірлерде айрықша бақылауға алынған республика бойынша 700 жүз тоннады тоннадан астам қор сақтаулы тұр бұдан бөлек тұрақтандыру қорлары мен өндіруші орындардың өзінде қора тағы бар азық түлік өндірісін дамытудың және бағаны тұрақтандырудың кешенді жоспарда дайын азық түлік тауарларына бағаны тұрақтандыру үшін нарықты отандық тауарлармен қанықтыру үшін жиелі шаралар біріншіден халықтың қажеттілігін және азық түлік өнеркәсібінің сапалы тауарлармен қамтамасыз ету екіншіден азық түлік және бірінші кезекті қажетті тауарлардың бағасын тұрақтандыру үшіншіден отандық өндірушілердің өнімділігін арттыру және оның өнімнің шығынын азайту